Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгін 18 ақпан әдебиеттік оқу сабағынан ашық сабағымызды бастаймыз. Әдебиеттік оқу сабағында салт дәстүр және ауыз әдебиеті бөлімінен атадан қалған асыл мұра аңқау арыстан тақырыбын өтеміз. Бүгінгі тақырыбымыздың мақсаты шығарманың тақырыбы мен үзіндісінің бастапқы бөліміне сүйене отырып оқиғаның соңын болжау. Ертегі халқымыздың ертеден бері келе жатқан мәдени мұраларының бірі ауыз әдебиеті. Ертегінің мазмұнына қарай, әр алуан ерекшеліктеріне қарай бірнеше түрге бөлуге болады. Жануарлар жайында, қиял ғажайып, шыншыл ертегілер. Ертегіден халқымыздың тұрмыс салтын, әдет ғұрпын білеміз. Ондай шындық оқиға мен қиял ғажайып оқиға аралас келіп отырады. Адамдардың мінез құлықтары әр түрлі болады. Ақын жазушылар адамдардың мінезін мысалға алып, қу адамды түлкіге, қорқақ адамды қоянға, ашқарақ аңқау адамды қасқырға, ақылды адамдарды жақсы кейіпкерлерге теңеп отырған. Біздің бүгінгі сабағымыздың басты кейіпкерлерін табу үшін мына жұмбақтарды алдымен шешіп алайық. Балалар, бірінші жұмбақ. Бір аң бар, қайраты көп, болған күшті басынан өткізеді әрбір істі. Жарайсыңдар балалар, бұл аңдардың патшасы арыстан екен. Арыстан айбатты, жыртқыш аң. Ол 30-35 жыл өмір сүреді. Екінші жұмбақ балалар. Өзі ширақ, өзі қу, жүрген жері айқай-шу. Жарайсыңдар балалар. Бұл жұмбақтың жауабы түлкі. Түлкі ит тұқымдасына жататын аң. Түлкі қу әрі айлакер. Балалар, үшінші жұмбақ. Әр түрлі орта бойлы ұзын құлақ. Өзіне міндеттесе қызмет қылмақ. Жарайсыңдар балалар. Бұл жұмбақтың жауабы есек екен. Есек жылқы туысына жататын сүтқоректі жануар. Есек 18-20 жыл тіршілік етеді. Аңқау арыстан. Бір күні түлкі ауырып жатқан арыстанға келіп, мен сіздің еміңізді білемін. Сіз есектің миын жесеңіз, тәуір болып кетесіз дейді. Арыстан келіседі. Түлкі жайылып жүрген есекке келіп, қал жағдайын сұрайды. Есек өзінің тоймай жүргенін, шөп жоқ екенін айтады. Мен сені шөбі көп, суы мол жерге апарамын деп, түлкі есекті арыстан жатқан жерге ертіп келеді. Есек көк шалғынға енді тойына бергенде, арыстан орнынан тұра ұмтылып өлтіре салады. Сол кезде түлкі, ей арыстан аға, есектің миын жемес бұрын көлге барып, шомылып кел дейді. Әйтпесе ем қонбайды. Арыстан көлге шомылуға кетеді. Арыстан келгенше түлкі есектің шекесін теседі де, миын сорып түгел жеп қояды. Содан арыстан келіп есектің басын қақ айырса, есектің миынан жұғында жоқ екенін көреді. Ол жалма-жан түлкіге қарайды. Әй, мынаның миы қайда деп айқай салады. Арыстан ағау, сонша аңқау ма едің? Бұл есекті ми болса, сенің алдыңа өзі келіп жайлар ма еді дейді. Арыстан өз-өзіне таң қалады. Оқушылар, енді дәптермен жұмыс жасаймыз. Мына жерде кесте берілген. Кестеде кейіпкерлер берілген. Арыстан, түлкі, есек. Соның басты белгілерін жазамыз. Келесі тапсырма. Осы аңқау арыстан ертегісі қайсы ертегі қатарына жатады? Балалар, жетістік баспалдағын белгілеп жіберейік. Бүгінгі сабақты мүлде түсінбедім десеңіздер, есекті белгілесіздер. Ал бүгінгі сабақты орташа жартысын түсіндім десеңіздер, түлкіні белгілейсіздер. Ал барлығын жақсы түсіндім десеңіздер, арыстанды